Күні кеше Көктөбенің бөктерінде шығыс медицинасы арқылы емдейтін Шипамет орталығының кезекті бір емханасы өз жұмысын бастады. Отасыз емдейтін орталықтың бұл екінші емханасы. Алғашқы Шипаметке симаған жұрт қаладан жаңа емхананың ашылуына ой түрткі болған. Өзіміз осы 10 жылдай болды Шипамет медицина орталығын ашып жұмыс істеп келе жатырмыз. Бүгін міне осы халықтың қалауы менен сұраныс бойынша біз осындай Көктөбе деген санаторийде жататын орнымен таза экологический аймақта орналасқан Шипамет клиникасын ашып отырмыз. Иә, бұл Шипаметтің бұрынғысынан айырмашылығы да осында. Яғни алыстан ат сабылтып жеткен дертті ағайынға арнайы жатын бөлмелері қарастырылған. Үй мен емхананың арасында әуреленбей, осында жатып ем-домын қабылдайды. Шипамет орталығының білікті мамандары жаңа емхананың жұмысын сауапты іспен бастасақ деген ниетте болған. Бүгінде дертіне шипа іздеген мұқтаж жандар жаңа Шипаметте тегін ем қабылдауда. Мен келгеніме бір апта болды. Осында ем алып, демалып жатқаныма. Осындағы ем домдар керемет өтуде. Массажы бар, және де алтынесі бар, және де физиолечениелері бар, керемет керемет. Көрнеге әртүрлі нелер қояды, физиолечениелері. Жақсы, ұнады. Бірінші келгенде қолдарым қатты тұрсып тұратын, жібермей бір ақымын бірінші қысып тұрғандай болатын да. Ал қазір кішкене-кішкене оңбай жеңілдеді, алдымен сағаннан кейін. Тәй-тәй қадамын қайырымды іспен бастаған жаңа орталықтың ашылу салтанатына халық көптеп жиналды. Арасында Шипаметтен дертіне шипа тапқан ағайын да, тілеулес туыстар да, жаңа орталықтың тыныс тіршілігімен таныссам деген ізгі ниеттегі қонақтар да болды. Көктөбе демалыс саяжайына орныққан жаңа орталықтың есігінен қонақтар қызыл лента қиып аттады. Артынша Шипаметтен ем қабылдаған қонақтар орталық жайлы өз ойларын ортаға салып, жылы лебіздерін білдірді. Мен өзімде мына сахина деген бір ауру бала кезімнен жабысты. Ғалымдардан, дәрігерлерден және де мына интернеттен оқыдым, бұл сахина деген мигрена жазылмайды. Бұны тек қана енді соны ақырындап жеңілдетіп ғана мүмкін деп. Сөйтіп жүрген кезде осы менің 60 күн аламан деген курсым бар бизнес бастаудың. Соған бір дәрігер осылай массажбен емдейді екен, инемен емдейді екен деген Құрманбек деген жігіт өзін таныстырды, келіп айтты: "Аға, сіз осылай, мен бір айтып қалдым осылай, осы мигренадан құтыла алмай жүрмін деп. Келіңізші, біз емдеп көрейік" деп. Былай түріне қарамдағанша мен сене қоймадым шындығында. Қарапайым қазақтың азаматы, мен айттым, анау Мәскеудің дәрігері емдемеген, Қытайдың дәрігері емдемеген, Қазақстандағы небір мықты дәрігер емдей алмағанда сенің массажымен немене болады деген сияқты. Бірақ бір күні жаным қысылып, қатты басым ауырып, приступ ұстаған кезде есіме түсті де, барып көрейінші осыны деп бардым. Түгел массаж жасады, бірақ 10 күн ішінде тәуір болдым. Адам баласы өзін өзі күтіп жүру керек. Соның бірі шөп бар, біздің ата бабамыздан келе жатқан керемет дүниелер бар. Мына Шипамет, мына Құрманбек бауырымыз сондайды ашқан. Бұл кісінің көбінесе массаж, инемен емдеу, шөп ішу сондай жақтары бар. Сосын бұл кісінің енді жүрегі жақсы, таза, адал. 5000 жылдық уақыт сүзгісінен өткен, сан дәуір сыналып шыңдалған Қытай медицинасы ауруды емдеудің оңтайлы тәсілі екендігі әмбеге аян. Ал сол Қытай медицинасын терең меңгерген білікті мамандардың бір шоғыры Шипаметте қызмет атқарады. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеген абзал. Ал ауырғаннан кейін дертіңнен құлан таза айықтыратын емхана тапқан жөн. Көктөбе демалыс саяжайынан орын тепкен жаңа Шипамет орталығының есігі келемін деушілерге әрдайым ашық. Айдос Ақмырза, Нұрбол Нұрмұхамедов, Асыл Арна.